Бюджеттің 55 миллиард теңгесі игерілмей жатыр. 4 ай бойынша қорытынды жасаған қаржы министрі бүгін үкімет отырысында осылай деді. Ерлан Жамаубаевтың айтуынша, жоспардан қалып бөлінген қаржыны игере алмай жатқандардың ішінде 4 министрлік топ бастап бүрген олар. Асхат Оралов басқаратын мәдениет және спорт министрлігі, Дархан Қыдырәліге сеніп тапсырылған ақпарат және қоғамдық даму министрлігі, Зүлфия Сүлейменоваға бағынышты экология және табиғи ресурстар министрлігі және Бағдат Мусин 4 жылдай басқарып отырған цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі. 14 миллиард теңгені игере алмай жатқан аймақтардың ішінде ең жағымсыз көрсеткіш Астана мен Алматы қаласы, Түркістан және Атырау облыстарына тиесілі. Игермеудің негізгі себептері бұл шарттар жасасу рәсімдерін ұзақ жүргізу, нақты көрсетілген қызмет көлеміне төлем жүргізу мен мемлекеттік сатып алу конкурстарының ұзақ өткізілуі және де орындалған жұмыстардың актілері мен шот фактурлардың уақытылы ұсынылмауы және басқа да факторлар болып табылады. Премьер-министр нақты әлеуметтік экономикалық нәтижеге жеткіміз келсе, бюджет қаражатының тиімді бөлінуін қамтамасыз ету керек деді. Содан соң Әлихан Смайылов баға өсіміне байланысты тапсырма берді. Үкімет басшысы нақты шұғыл шараларды қолға алып, жыл соңына дейін инфляцияны 2 есеге төмендету басты мақсат екенін айтты. Әкімдерге әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын тұрақтандыруды тапсырды.